Ақжол Түменбай, Қызылорда облысы. Әруақты әз бабам, әулиелі боз далам, боз інгендей ботасына боздаған, өр рухымды өлең өксік қозғаған, ел басына күн туғанда толғатып, ақ сөйлеген ақын туған топырақ, атқа мінген батыр туған топырақ, сүйегіме сенен сіңді сөз маған. Қаратаудан таң бозарып күн шығып, құбыладан қызарады тіршілік. Жеттім саған жүрегімнен жыр сығып, мінәжат деп көне шаһар рухына, қара бура демей жүр деп елімді, Қожа Ахмет жебей жүр деп жерімді, қылу етте жасасам ба құлшылық. Домбыраның күмбірі, жер ананың кіндігі, алты қабат көк аспанның түндігі, қызыр қонып бақтарған оңтүстік, іңгәсінде мақамы бар баланың, төбесінде кеме қалған даланың, шыңыраудан басталады шындығы. Абыздары алдаспан, аңыздары ән дастан, Бәйдібек би шежірелі шалдардың шапанының шалғайына жармасқан, 200 жыл нұрын төккен тәңірі, оңтүстіктің 62 тамыры, жер ананың жүрегімен жалғасқан. Құтпан мекен, құм дала, Нұх пайғамбар, Ғұн баба, ырғағымен Шәмші жазған әндердің мынау шаһар оянады нұрлана, азаматы қанып ішкен қайнардан, қазанаты шапқан жерден бәйге алған қасиетіңнен айналайын Шымқала.